Елбасының бес бастамасы тақырыбына жарияланған байқау жеңімпаздары анықталды. Бүгін жүлдегерлер Жас Отан жастар қанатында марапатталды. Қатысушыларға президенттің наурызда жариялаған бес бастамасы туралы видео түсіру тапсырмасы берілген еді. Олар тұрғын үй бағдарламасы, білім беру гранттары, салық мәселесі сынды тақырыптарда қысқа бейне роликтер дайындап, онымен әлеуметтік желілерде бөліскен болатын. Байқауға республиканың бүкіл аймағынан 30 шақты жұмыс қабылданып, оның үздік 4-ті іріктелді. Жеңімпаздар бейне фотокамерасында бағалы сыйлықтармен марапатталды. Шараның басты мақсаты қазақстандықтардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға арналған бағдарламаларды халық арасында жетік түсіндіру. Осы видеом арқылы әр адамға қандай жақсылық әкелетінін көрсеткім келді. Осы мен алып отырған жүлделі сыйым болашақта жаңа бір қадам ашуға, жаңа шығармашылық жұмыстарды жасауға көмектеседі деген және әрине әрбір халықта патриоттық сезім тудыратын жаңа шығармашылық жұмыстар жасауға көмектесетініне сенімдімін.